24 кезе тарнасында түскі жаңалықтар біз хабарымызды жалғастырамыз мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев қазақгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы санжар жәркешовті қабылдады кездесуде бұйылғы жұмыстың қорытындысы сұралы есеп берілді қазір алматы байсерке талқар газ құбырының екінші желісі сондай ақ алматыдағы екінші және үшінші жылу электр орталықтарының газға арналған инфрақұрылымын жасақтау жұмыстары аяқталды бұдан бөлек талдықорған арал магистральді газ құбыры салына бастады өзбекстанға газ тасымалдау көлемін ұлғайту үшін орталық азия орталық жүйесін жаңғырту бойынша дайындау жұмыстары жүріп жатыр ел экономикасындағы тауарлы газды тұтыну көлемінің еселеп артуын ескере отырып аталған саланың геологиялық барлау жобаларын жүзеге асыруға шетелден инвестиция тартылған ол іске шеврон сынды алпауыт компаниялар атсалысып жатыр